Саламатсыздар. Сәуірдің күшінен бастап, Елорда әкімдігі жаңа форматта жұмыс істей бастады. Және аз уақыттың ішінде халықтың алғысына да бөленіп үлгерді. Ассаламу алейкум. Эфирде Арайлы Астана. Және оның жүргізушісі мен Арлан Заданов. Бізбен бірге болыңыздар. Мемлекетіміз халыққа қызмет көрсету сапасын арттырып, кезекте тұру мәселесіне шешу мақсатында тиісті жұмыстар жүргізіп келе жатыр. Соның бір мысалы Астана қаласы әкімдігінің жаңа форматтағы жұмысы. Сәуірдің 3-нен бастап, Елорда әкімдігі жанындағы басқармалар бір терезе қағидаты форматына көшті. Өздеріңіз білесіздер, елбасы осы 5 институционалды реформа аясында, 100 нақты қадам аясында әкім қараларының халыққа деген ашықтығын көрсетуді айтқан болатын, айтып та келе жатыр. Сондықтан осыған орай біз Астана қаласының әкімдігі жылдар бойы ашылғалы бері жабық тұрған есікті, орталық есікті ашып, осындай халыққа, тұрғындарға ашық форматта, жаңа форматта қызмет көрсету үлгісін бастадық. Енді қалалық басқармалар халыққа қызмет көрсету орталықтары сияқты жұмыс істейді. Азаматтардың осында келіп, ресепшн арқылы өзіне қажет ақпаратты алуына болады. Бұл қызмет көрсету үлгісі 3-ші сәуірде басталды. Содан бері міне көріп отырсыздар, орталық есік ашылып, халық күтуге, халық демалуға, жаңаға қызмет алуға қажетті сұрақтарына жауап алуға барлық мүмкіндігінше жағдай жасалып келе жатыр. Жасалып келе жатыр деп айтуым себебі, бұл тек бастамасы ғана, алда бұдан да қызмет көрсетуді жақсартудың жолдарын қарастырудамыз. Оның бірі қызмет көрсетуді электрондық форматқа өткізу, яғни электронды табло, электронды жаңағы талон алу деген сияқты қызметтерді көрсету жоспарымызда бар. Тұрғындарға ыңғайлы болу үшін және кедергісіз қызмет көрсету мақсатында әкімдіктің әкімшілік ғимаратының бірінші қабатында қалалық 15 басқарманың өкілдері тұрақты түрде консультация беріп, азаматтардың өтініштері мен шағымдарын қабылдайды. Бұған дейін бізде екі ғимараттың екі жағында екі есік болды, арнайы өткізу бюросы болды. Сол арқылы халық жаңағы хабарласып, жаңағы қасында төмен жоғарыдан әр қабатта отырады ғой басқарма өкілдері. Солар түскенше күтіп, кіргізіп, немесе өздері кірсе қабаттарды іздеп, кабинеттер, кеңселерді іздеп біраз жүріп қалушы еді. Ал дәл қазір мынадай арнайы қыздарымыз күтіп алады. Қажетті сұрақтар болса, осы жерден де қайтып жаңағы шаруаларын бітіріп кетіп жатқан азаматтар бар, болмаса ары қарай кабинетке барып өздерінің сауалдарын қоя алады. Қала әкімдігінің сүреңі өзгерген, жаңа форматтағы жұмысының көп деген артықшылықтары бар. Бұрын тұрғындар басқарма өкілдерін іздеп баратын болса, қазір басқарма өкілдері тұрғындарды өздері күтіп отырады. Халықтың сұранысын дер кезінде қанағаттандырып, тұрғындардың қажеттілігіне уақытында жауап беру міндетін алға қойған Астана әкімдігі игі бастамасымен көпшіліктің ықыласына бөленіп үлгерді. Бұл біріншіден ең алдымен тұрғындардың сұранысы. Тұрғындардың сұранысын Астана қаласының әкімі қарастырып, арнайы тапсырма беріп, осылай жасауға жаңағы бастама болды. Бағасын халық бере жатар, бірақ әзірге осы уақытқа дейін тек біз жақсы тілектер, ізгі ниеттер естіп жатырмыз. Біраз оңтайландырған сияқтымыз, бірақ әлде де алда біраз осындай қызмет көрсету түрін жетілдірудің біраз бағыттарын қарастырудамыз. Елорда әкімдігі бұл қадамға халыққа уақытылы және сапалы қызмет түрін ұсыну үшін мемлекеттік қызмет көрсету кезінде сыбайлас жемқорлық пен сөз бұйдалық және өзге де әкімшілік кедергілерді болдырмау, қарапайым халықтың уақытын үнемдеу, әр мемлекеттік мекемелердің табалдырығын текке тоздыру мәселесін жою мақсатында барып отыр. Астана қалалық әкімдігі бұл бірінші рет мұндай форматта жұмыс істей бастады. Яғни біз халық үшін шектеудің барлығын алып тастадық. Халық тек келіп қызметін алып, жаңағы жұмысын бітіруге барлық жағдай жасап отырмыз. Астана әкімдігіндегі қалалық басқармалардың әрбір қызметкері келген азаматтарға тиімді де сапалы қызмет көрсетеді. Ал өтініш немесе арыз иесі қызметкердің сапасын электронды түрде бағалайды. Егер мысалы кез келген тұрғын келіп осы жерде басқарма өкілінен қажетті сұрағына қанағаттандырмаған болса сұрағын, ол
жаңағы басқарма басшысына дейін баруға мүмкіндік бар дәл бүгін дәл осы жерде. Бұл да біраз жұмысты жеңілдетеді деп ойлаймын. Әрине, әзірге ешқандай статистика жоқ, қанша адам келді, қанша адам кетті деген, бірақ күнделікті келіп жатқан, осы уақытқа дейін келіп жатқан азаматтар келіп кетіп жүр. Сондықтан бұл ашықтықтың бір үлгісі, бір түрі деп ойлаймыз. Мен Астана тұрғынымын айдарының кезекті санында Еуразия ұлттық университетінің студенті, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Астана қалалық жастар мәслихатының депутаты, жас ақын Сержанұлы Кенжебек жөнінде әңгіме өрбітеміз. 11-ші сыныпты сол Алла қолдап 2015 жылы тәмамдаған болатынмын. Содан арман қуып, балалық тілекпен, балалық оймен, балалық шүкірмен, балалық ойсанамен осы Есіл жаққа бет бұрып, осы Астанаға 2015 жылы оқуға түскен болатынмын. Атап өткен Евразия ұлттық университетіне. Енді бала болғаннан кейін, жас болғаннан кейін арман қуып, бір Астанада бір жүрсем, Астанада бір оқысам, Астанада білім алса деген армандық ниет менде сол бала кезден болатын тұғын. Сол балалық ниетпен, балалық оймен осы жаққа келгендіктен міне қазіргі таңда өзімнің сол ойлап армандап келген мамандығым журналистика саласында міне оқып жатырмын осыданға дейін. Кенжебек ұлттық рух пен қазақы дәстүрге бай, батырлық аңыздары мен жыраулық өнердің сарқыты сақталған Маңғыстау өңірінде дүниеге келген. Бала күнінен ақ сол аймақтағы ұлы жыраулардың көзін көрген. Сол өнерді кейінгі ұрпаққа жеткізуші көнегөз қарттар мен ақындардың сөзін естіп, жадына тоқып өскен. Олар жырлаған жыр дастандары мен ауыз әдебиеттің үлгілері Кенжебектің қиялын ұштап қана қоймай, оның ақындық өнерге келуіне ықпал еткен екен. Қазақтың әрбір жері, қазақтың әрбір таутасы ол жатқан бір тарих. Мен өзім дүниеге келген сонау қазыналда шежірелі небір-небір жүректердің, небір-небір қас тұлғалардың дүниеге келген өңірі, Әбішті туған өлке, Абыл Ақтан қашаған Күржімалылы азаматтарды дүниеге әкелген Маңғыстау өлкесінде дүниеге болатынмын. Айдарымыздың кейіпкері бүгінде қоғамдық іс-шараларға белсенділік танытып, өлең жазып, өнімді еңбек етіп жүр. Ол өз қызметінің өмірлік тәжірибеге айналып жатқанын мақтанышпен айтады. Аллаға шүкіршілік етем, осы оқуға түскелі бері көптеген жемістер мен нәтижелерге кезіктім. Ол жеңіске ұмтылысқа алға қарай өрлеуімен бірден бір осы қалаға, осы Астанаға бет бұруымның арқасы деп есептеймін. Осы Астанаға келгелі бері көптеген мықты-мықты тұлғалармен жаңағы олармен тілдесу бақытына ие болдым деп ойлаймын. Солармен бірігіп жүріп, солардың әңгімелерін тыңдап, және онымен қоса біліммен сусындап, ең озық деген, ең тәжірибелі деген мамандармен тәжірибе алмасып, бүгінгі таңда өзіміздің мамандығымызды осы арқылы ұстап жатырмын деп ойлаймын. Астана Кенжебек секілді мыңдаған жастың ақ арманын асқақтатқан алтын орда. Ғылымға, білімге ден қойғандарға кең өріс бар мұнда. Айбынды Ақтаудан арайлы Астанаға білім қуып келген жас жігіт өз замандастарына үлгі десек артық айтқандық емес. Білім қуып біздің осыған дейінгі ата-бабаларымыз, осы қазақтың тәуелсіздігін алып берген азаматтардың барлығы да шет елдерде оқуға тырысты. Басқа Шалғайда оқуға тырысты. Ол неліктің себебі? Ол біріншіден туған жердің қадір қасиетін білуге сол орайда кеткен болатын. Ол әр азаматтың ол негізгі ойы басқа қаланы көрумен қатар, басқа қаланың менталитетімен бірге білімін қатты үлкен дегенде алып шығуға, үлкен дегенде білігін жетілдіруге соған ұмтылған болатын. Сол дәстүр осы күнге дейін жалғап келе жатыр ғой. Сол орайда міне елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көреген саясатының арқасында осындай зәулім ғимаратты ең еңселі ордамыз Астананың міне бүгінгі таңда бой көтергені, оның бүгінгі таңда міне 18 жасқа келсе де әлемдік деңгейде, әлемдік елдер арасындағы ең мықты, ең бетке ұстар қалаларының бірі деп Астананы айта аламыз. Бүгінгі таңда осы Астанаға келгендегі бірден бір себеп менің білім қуумен келгендігім болып келеді. Сержан Кенжебек ел руханияты саласында еңбек ету арқылы мемлекеттің қарқынды дамуына үлес қосуға болады деп есептейді.
алаш бағытында мына қазақтың әдебиеті мәдениетіне бір рухани еңбек сіңіруге арнап алаш жастар дейтін бірлестік құрған болатынбыз. Бүгінгі таңда соған бірлестікке жетекші етіп жатырмын. Сол құрғанда мақсатымыздың бірі айтып отырғаным сол біздің мына Астанаға келуіме бірден бір нәтиже туғызуға осылар бірден бір себепкер болды деп айта аламын, себепші болды деп айта аламын. Сол осы Астанаға келгелі бер шығалмашым Алла Тағала оң көзбен қарап, кітаптарым жарық көріп, онымен қоса осы жақында міне осы бір айдың, бір аптаның жұманың уақыты бола қойған жоқ, Астана қалалық жастар мәслихатының депутаттығына сайланып жатырмыз. Бұл біріншіден сол айтқан Алланың арқасында, екінші осы қалаға келгенімнің, яғни осы қаланың маған деген сыйлаған үлкен бір нәтижесі, жемісі деп ойлаймын. Шығармашылық тұлғаның өсуі, жетілуі оның жеке басының ізденімпаздығына тікелей байланысты. Кенжебектің жаста болса, талай белестерді бағындырғанына қарап, көптеген шығармашылық тұлғалардың еңбектерімен танысып, сұхбаттас болғанын айқын аңғаруға болады. Осы әдебиетке жақындауыма бірден бір үлкен күш әкелдірген, серпіліс әкелдірген бұл мен үшін ерекше дара тұлғалар Фариза Оңғарсынова апамыз бен Әбіш Кекілбаев ағамыз болып келеді. Жазушы ағамыз Әбіш Кекілбаев ағамыздың да артынан ерген, соңынан ерген ізбасар інілері болғаныма, Фариза апамыздың батасына ие болғаныма мен өзім үшін бақытты санаймын. Себебі біздің қазақтың әдебиеті ол сан ғасырлар бойы жасай береді деп ойлаймын. Жасап келді осы күнге дейін және жасай береді деп ойлаймын. Бүгінгі жастар азат еліміздің іргесін қалаған алдыңғы буын ағалардың үмітін ақтап, мемлекетіміздің қарыштап дамуына еңбек сіңіру керек. Бұл тек Сержанов Кенжебектің сөзі емес, бұл әрбір ұлтжанды азаматқа қойылар бүгінгі күннің талабы. Болашаққа қадам бір алда қадам жасайтын болсақ, мен өзім әуелден 12 жасымда қолыма қалам алып, 16 жасымда тұңғыш осы әдебиет саласында бірінші тұңғыш кітабын шығарған болатынмын. Сол айтпағым, мен өзім әуелден шығармашылығымда 3 кітапты дүниеге әкелген болатынмын. Алғашқы кітабым өлеңдер, шығармалар жинағы болып келеді. Екінші кітабым мен үшінші кітабым сол өзім туып өскен сонау қарт Каспийді жалмап жатқан шежірелі қазыналы Маңғыстау өлкесі болып келеді. Енді қазір 2 томдық шығармалар жинағымды дайындап жатырмын. Яғни осы биыл анамның қарабоз баласын, яғни мені дүниеге әкелгеніне 20 жасыма орай сол кітабымды тартып өткім келеді. Қазақтың ең мықты деген осындай әлемді өзіне қарататындай дүниелермен халқымды қуантқым келеді. Ерке Есілдің қос жағалауына қоныстанған Елорда жалынды жастарымен көрікті. Осыдан 18 жыл бұрын ғана бой көтерген Елорда аз уақыттың ішінде болашақтың қаласына айналды. Бүгінгі Астана мыңдаған жасқа жарқын болашақ сыйлаған асқақ қала. Мен өзіммен қатар замандас достарымды шындықпен айтқанда, қазір барлық дүниеде осы қазіргі таңда барлық мүмкіндік бар, жоқ емес, Құдайға шүкір, Алланың қалауымен. Барлығы да бар, бірақ сол мүмкіндікті пайдаланып берілген уақытында, сол мүмкіндікті пайдалану арқылы осындай әсемде сұлу биік-биік ғимараттармен бой көтерген мынандай Астанада оқуға, Астананың қаласында тұрып, ауасын жұтып, суын ішкенге мен ол бақытты деп есептеймін. Егер де ол осы жерге келіп өзінің аяғын басса, егер де ойлаймын. Себебі мен осы Астанаға айтып отырмын, келгелі бері көптеген нәтижелерге, оң бастамаларға қадам бастым, оң бастамаларды көрдім. Алла Тағала бұйырды дегенім мақсатымды айтып тұрғаным. Мен шындығында Астананы болашақ ол жастардан қаласы қала береді деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Хабарымыз осымен тәмам. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракату.